Семейде желтоқсан айының 25 мен 31 аралығында құқықтық тәртібі республикалық жедел алдын алу шарасы өтуде. Мақсат қоғамдық тәртіпті сақтау, көшелерде және өзге де қоғамдық орындарда қылмыстың алдын алу, жолын кесу. Толығырақ тілші бейнематериалында. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында құқық қорғау органдары қызметкерлерінің жұмысы күшейтілуде. Осыған байланысты тәртіп сақшыларының жұмыс ауқымы да көбейген. Жедел алдын алу шарасы барысында әкімшілік және қылмыстық құқық бұзушылықтары анықталады. Сондай-ақ криминалдық полиция бөлімінің жұмысы өткен жылдардағы қылмыстарды ашуға бағытталған. Олардың арасында қасақана адам өлтіру, тонау және қарақшылық фактілері бар. У нас не данный мероприятие задействован. Бұл шараға Семей қаласының ішкі істер органдарының барлық қызметтері тартылған, оның ішінде қылмыстық полиция мен тергеу бөлімі де бар. Яғни қылмыстың алдын алу және ескерту ғана емес, өткен жылдардағы құқық бұзушылықтарды ашу көзделген. Бұл жедел алдын алу шарасының екінші кезеңі. Біріншісі желтоқсан айының 9 мен 10 аралығында өтті. Шара барысында учаскелік инспекторлар қоғамдық орындарда ақпараттық парақтар таратты. Онда учаскелік инспектордың фото суреті мен телефон нөмірлері көрсетілген. Мұның барлығы азаматтардың қауіпсіздігі үшін жасалады. Өте дұрыс бұл. Өте дұрыс нәрсе. Бұл керек нәрсе. Қайықтысын. Балалар бар. Өсіп келе жатыр. Сабақтан қайтады. Қорқып отырамыз. Өте жақсы нәрсе. Құқық тәртібі жедел алдын алу шарасы барысында полиция органдарында есепте тұратындарда назарға алынады. Яғни бұрын сотталған және пробация қызметінде есепте тұрғандар қатаң бақылауға алынады. Мас күйінде шу шығарған адамдар арнайы қабылдау орнына жеткізілді. Сондай-ақ учаскелік және кәмелеттік жасқа толмағандар ісі жөніндегі инспекторлар кешкі уақытта берекесіз отбасыларын аралап алдын алу әңгімелерін жүргізді. С ними проводится беседа воспитательного характера о недопущении. Олармен қандай да бір құқық бұзушылыққа жол бермеу, спирттік ішімдік пайдаланбау туралы тәрбиелік сипаттағы әңгіме жүргізіледі. Алдағы мерекеге байланысты ескертулер жасаймыз. Оларға мейрам күндерде спирттік ішімдіктерді пайдалануға тыйым салынады. Рейд кезінде жол жүру ережелерін бұзғандар да жауапкершілікке тартылды. Олардың арасында мас күйінде көлік жүргізу, қарсы жолға шығу сынды ереже бұзушылықтары бар. 5 адам арнайы қабылдау орнына жеткізілді. Уақытша бейімдеу орталығына 23 азамат орналастырылды. Олардың барлығы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Шара барысында тұрмыстық зорлық-зомбылыққа ұшыраған адамдар да анықталды. Жедел алдын алу шарасының бірінші күні 372 тәртіп бұзушылық анықталған. Арсқұмадвасова, Бақытгүл Қазез, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.